сәлеметсіздер ме құрметті студенттер сабаққа керекті құрал жабдықтарыңыз дайын болса сабақты бастаймыз сабақтың тақырыбы клиникалық терминология сабақтың мақсаты клиникалық терминология термино элементтерді анықтау күтілетін нәтиже клиникалық терминология термині элементтерді анықтау біледі қайталауға арналған сұрақтар жаңа сабақта қарастырылатын сұрақтар клиникалық терминологияға кіріспе термина элементтер термин элементтер тізбегі жаңа материалдарды игеруге қажетті сілтемелер нені білу керек клиникалық терминологияны білу термин элементтерді білу термин элементтердің тізбегін білу бағалау критерийлері клиникалық терминологияны білетін студент үш қанағаттанарлық деген баға термин элементтерді білетін студент төрт жақсы деген баға термин элементтердің тізбегін білетін студент бес өте жақсы деген бағамен бағаланады клиникалық терминологияның негізін құраушы латын грек термин құраушы элементтер термин элементтер грек латын термин элементтерін білу негізгі клиникалық терминология кілті термина элемент бұл нақты мағынасы бар нақты жазылатын клиникалық терминнің сөз құрайтын құрылымдық элементі мысалы пексия ағзаны бекемдеу хирургиялық операция энтера – ішек термин элементтерін білу терминдерді түсіну деген сөз грек термин элементтері термин құрай білу үшін төменде келтірілген жайттарда білген жөн сирек кездесетін термин элементтер бар мысалы айлурофобия мысықтың қорқуы айлуро мысық белсенді термин элементтері саны 600-дей. клиникалық терминологияның өзегін не бары 150 термин элементі құрайды термин элемент басым бөлігі ежелгі грек тілінен алынған өйткені медицина тілінің ата, ата, ата тегі ежелгі грек тілі медициналық мәтіндері қалған алкмеон кратонскийден жүзден артық медициналық шығармалары қалған гиппократтан медицина тарихы басталады термин элементтер терминнің құрамында тұрақты орын алады түбірлі соңғы префикстер жартылай префикстер кей термин элементтер түбірлі де соңғы да бола алады мегало спления мегалия қараталақтың көлемінің үлкеюі көп қайталанатын термин, термин элементтер көп қолданылатын болғандықтан соңғы термин элементтер болып саналады мысалы рафия тігу герниорафия гепаторафия, кальпорафия энтерорафия және жоғарыда жоғарыда келтірілген клиникалық модельдің көп ғасырлық тарихының арқасында кеңінен таралған патологиялық жағдайды отаршылық түрі ауру ісік зерттеу және емдеу әдісіне соңғы термин элементтер ағзаға ұлпа дененің бір бөлігі торша тағы да басқа жалғау арқылы пайда болатын клиникалық модельдер құрылды мысалы мастография ларингоскопия остео артрит холецист ектомия, фиброма термин элементтер саны бір терминде екі және одан да көп болуы мүмкін сплено порто хол анги ангиография гем ангио эндо телио сарк ома кейбір термин элементтер жеке терминдер ретінде де қолданылады фобия спазм некроз склероз соңғы термин элементтер аемия қанда бөгде заттың болуы альгия ауруды сезіну эмесис құсу Одиния ауру ауруды сезіну патсия ауруды жалпы аталуы рахия қандай да бір ағзадан қан ағу ағу өт, өту урия зәрде бөгде заттың болуы префикстер грек термин элементтер термин элементтердің мағынасы ан кем жоқ болуы орыстың не бес приставкаларына тең ан дауыстылардың алдында қолданылады хипер көп мөлшерде жоғарғы қалыпты жағдайдан тыс хипо аз төмен қалыпты жағдайда төмен латын афоризмдері бүгінгі сабағымызды бекіту мақсатында тапсырмаларды орындаймыз бірінші тапсырма білу кезеңі терминдерді құрамына қарай саралап мағынасын айтыңыз екінші тапсырма түсіну кезеңі соңғы термин элементтер терминдер құрап мағынасын түсіндіріңіздер үшінші тапсырма қолдану кезеңі терминдерді латын тілінде жазып мағынасын түсіндіріңіздер төртінші тапсырма талдау кезеңі термин құраңыздар бесінші тапсырма жинақтау кезеңі термин элементтер деген қалай түсінесіз бүгінгі сабақта нені білемін нені білгім келеді және нені үйрендім осы жауаптарға кесте арқылы жауап береміз назарларыңызға рахмет сау болыңыздар